Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қалалық әкімдік қызметкерлерінің шалалығынан бір отбасы далада қалды. Қазір жалғыз басты ана қызмен бірге екі бөлмені паналап отыр. Айтуларынша, осыдан 15 жыл бұрын шенеуніктер берген пәтердің бұрынғы иесі табылып, баспананы 2 сағаттың ішінде босатуға тура келген. И пытаются на нас еще перевалить вину, то, что якобы мы не сделали приватизацию, хотя не в приватизации дело. У нас же не Акимат забирал квартиру, а забирали другие люди. А когда Акимат дал договор найма, он должен был сделать юридическую чистку. А потому что кто-то забыл, по чьей-то халатности мы с мамой остались на улице. Даулы баспананың кілтін Санкевич отбасына атқамнерлер 1998 жылы берген екен. Бірақ 15 жылдан кейін аяқ асты үйдің бұрынғы қожайыны келіп, пәтердің жеке меншікте екенін мәлімдеді. Анықталғанда баспана бөлген шенеуніктер сол жылдары заң жағынан ешқандай жұмыстарды жүргізбеген. Әке-шешеме әкімдік өкілдері бұл пәтерді бергенде баспана құлауға шақ тұрған. Оны өзіміз жөндеп терезелерін салып қойдық. Қаншама ақшамыз кетті. 2015 жылы мамырдың 3-ші күні Санкевич отбасы пәтерлерінен қуылғандарын айтады. Сөздерінше киімдерін жинап жиһазын шығаруға сот орындаушылары 2 сағат берген. Да. Они все равно нас выселили. Анам жалғыз басты, мені жалғыз өзі асырағанына қараған жоқ. Келіп қуып шықты, ал пәтер иесі барлығын бейнекамераға түсірді. Біздің жылағанымызды, айғайлағанымызды бәрін түсірді. Бірнеше ай бойы туыстарының үйін жағалаған отбасы қазір аяда 2 бөлмені паналауға мәжбүр. Бөлме деген аты болмаса қыста дірдектеп ауырып шығамыз дейді. Бір жалақыға қарап отырған жалғыз бастанаға қызы көмектеседі екен. Шаштараздың арнайы курстарын тәмамдап жұмысқа орналасқан. Алғашқы сотты біз жеңдік. Енді әрі қарай қалай болатынын білмейміз. Не істейміз? Жағдайымыз қиын болып тұр. Талай рет хат жазып кездесуге барған отбасыға шенеуніктер кінәліні қазір таппаймыз дейді. Өйткені көп уақыт өтіп кеткен сөздерінше. Тек әкімдіктің үстінен сотқа арыз түсіруге болады. Оның өзінде атқамінерлер өтемақы төлеп қана шектеледі. Сондай-ақ жалғыз бастанаға мемлекеттік бағдарламаға қатысуға кеңес берді. На сегодняшний день у нас имеется. Санкевич отбасын үйден шығару туралы сот шешімі бар. Соны орындауымыз керек. Қазіргі кезде Санкевич бізде пәтер кезегінде тұр. Оған баспана кезегімен беріледі. Бірақ бұл бағдарламамен үйлі болуға жанұяның қалтасы көтермейді. Өйткені бір айда түсетін табыс бар жоғы 80 мыңды құрайды екен. Мемлекеттік бағдарламаның баспанасы үшін кемінде 120 мың төлеу керек екен. Сондықтан қарағандылық отбасының пәтер кезегін күтуден өзге амалдар жоқ. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.